Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бірлесіп орындалатын жұмыс. Бүгінгі сабақта сіз жай бөлшектерге арифметикалық амалдар қолданып, мәтінді есеп шығаруды үйренесіз. Бірлесіп орындалатын жұмыс. Балалар, күнделікті тұрмыста 2 немесе бірнеше жұмысшы бірлесіп, бір жұмысты немесе бір тапсырманы орындайтын кездер болады. Мысалы, көз алдымызға елестетейік. Ауылда 2 адам бірігіп, бір қора салады. Яғни бұл жердегі қора салу 2 адамға да ортақ жұмыс болып тұр. Немесе, дәл сол сияқты 2 фермер бірігіп, бір жұмысты атқарады. Есімізде мұқият сақтайық. Кез келген орындалған жұмысты біз есепте бір бүтін деп қарастырамыз. Ол қандай жұмыс болса да, біз есепте оны бір бүтін ретінде жазуымыз керек. Осыны есте сақтаңыздар. Мысал үшін, 3 құрылысшы бір үйді салады. Бұл жердегі бір үйді салу, 3 құрылысшыға да ортақ жұмыс болып тұр. Осында жағдайларды біз есеп шығарған кезде бір бүтін деп аламыз. Ұмытпаңыздар, немесе 2 дос бірігіп, ауланы сыпырады. Бұл жерде де ауланы сыпыру 2 досқа да бір ортақ жұмыс болып тұр. Сол сияқты 4 адам бір дөнерді жейді. Бұл жерде де дөнерді жеу 4 адамға бір ортақ жұмыс болып келеді. Жақсы. Тағы да есімізде сақтау керек нәрсе ол өнімділік ұғымы. Өнімділікті табу үшін біз есепте қолданған кезде жұмысты уақытқа бөлеміз. Есімізге түсірейікші балалар. Жылдамдық дегеніміз ол не еді? Қашықтықтың уақытқа бөлінісі, иә? Дәл сол сияқты өнімділік жылдамдыққа ұқсас ұғым екен. Ол дегеніміз өнімділік белгілі бір жұмысты орындау жылдамдығы. Ал енді тапсырмаға көшейік. Жәнібек бақшаның шөбін 40 минутта орады. Болатбек дәл сондай көлемдегі шөпті 50 минутта орады. Екеуі бірігіп, сол шөпті қанша уақытта орады. Ол үшін балалар бізге өнімділік ұғымын еске түсіру керек. Өнімділік дегеніміз балалар, ол жұмысты орындау жылдамдығы. Оның формуласы қандай еді? Біз жұмысты уақытқа бөлеміз. Бұл жерде жұмыс деп тұрғанымыз бақшаның шөбін ору. Ал біз айттық, иә, есепте кез келген жұмысты бір бүтін деп аламыз. Себебі екеуіне де беріліп тұрған жұмыс ортақ. Олай болса, алдымен Жәнібектің өнімділігін жазайық. Яғни, жұмысты бір бүтін деп аламыз, ал бөлімдегі уақыт бізде 40 минут болып тұр. Сонда өнімділігі 40-тан 1. Дәл сол сияқты Болатбектің өнімділігін жазайық, оныкі 50-ден 1 болады. Ал енді тапсырма бойынша екеуі бірігіп орындайтын болғандықтан, әрине, екі бөлшекті қосамыз. Жақсы. Енді қосу кезінде білеміз, иә, бөлімдеріне қараймыз, 40 пен 50. Екеуіне ең кіші ортақ еселік табамын, сонда менде бөлшектерім ортақ бөлімге келеді. Жақсы. Оны қалай табамыз? 40 пен 50. Екеуінің үлкеніне қараймыз. 50, иә? 50-дің өзі ортақ бөлім ретінде бізге келмейді, себебі 50 40-қа бөлінбейді. Сондықтан 50-ді 2 еселейміз. 100. 100-де 40-қа бөлінбейді. 50-ді 3 еселейміз. 150. Ол да 40-қа бөлінбейді. 50-ді 4 еселесек 200 болады. Бұл жерде 200 40-қа да бөлінетін және 50-ге де бөлінетін ең кішкентай сан болып тұр. Сондықтан 200 бізге ортақ бөлім ретінде келеді екен. Енді толтауыш көбейткіш берейік балалар. 200-ді 40-қа бөлсем 5-тен беремін. 200-ді 50-ге бөлсем 4-тен беремін. Жақсы. Енді толтауыш көбейткіштерді алымдарына сәйкесінше көбейтіп жазайық балалар. Мінекей, ортақ бөлімі 200 болды, ал алымында 5 пен 4-тің қосындысы. Жақсы, сонда бізде 200-ден 9 шығады. Бұл дегеніміз Жәнібек пен Болатбектің бірігіп істегендегі өнімділігі. Ал бізге есеп бойынша уақытты табу керек. Енді еске түсіреге, уақытты қалай табамыз? Жұмысты өнімділікке бөледі екеміз. Ал біз білеміз, е, жұмыс дегеніміз ол бір бүтін. Олай болса, жұмысты өнімділікке бөлейік, 1 мен 200-ден 9-дың бөлінісі шығады. Жақсы, енді бөлшектерді бөлу ережесі бойынша, бөлу көбейтуге айналады, және
200'den 9'a кері сан, 9'dan 200 жазылады. Жақсы. Жауабы 9'dan 200, ал бұл бізде бұрыс бөлшек, сондықтан оны аралас санға айналдырамыз болар. 22 бүтін 9'dan 2. Бұл бізде уақыт. Олай болса, толық жауабын жазайық. Екеуі бірігіп, яғни Жәнібек пен Болатбек біріксе, шөпті 22 бүтін 9'dan 2 минутта орады. Келесі тапсырма, есебімізді оқиық. Дамира есік алдын 20 минутта сыпырады. Іңкәр 15 минутта, ал Ағерке 30 минутта сыпырады. Енді сұрақ, 3 құрбы біріксе, есік алдын неше минутта сыпырады? Жақсы, бұнда да біз алдымен әр қайсының өнімділігін жазуымыз керек. Еске түсірейік, өнімділік дегеніміз ол жұмыстың уақытқа бөлінісі. Яғни бірінші 20-дан 1 деген ол Дамираның өнімділігі. Дәл сол сияқты әр адамның өнімділігін жазып қоямыз. Мінекей 30-дан 1 деген ол Ағеркенің өнімділігі, 15-ден 1 деген ол Іңкәрдің өнімділігі. Есеп бойынша үшеуі де бірігіп жұмыс істейтін болғандықтан 3 бөлшегімізді қосамыз. Ал қосайық, енді міндетті түрде бөлімдеріне қараймыз. Бұл жерде 20-ға, 30-ға және 15-ке ортақ бөлім келтіруіміз керек. Бұл жерде ортақ бөлім әрине 60 болады. Себебі 60 20-ға, 30-ға және 15-ке бөлінетін ең кіші сан. Енді толтауыш көбейткіш берейік. 60-ты 20-ға бөлсек 3-ден береміз. 60-ты 30-ға бөлсек 2-ден береміз және 60-ты 15-ке бөлсек 4-ден береміз. Жақсы. Енді ары қарай жазайық бұлар. Мінекей 60 бізде ортақ бөлім болды, ал алымында 3, 2 және 4-тің қосындысы. Ал қосып жазайық. 60-тан 9 шықты. Бірден бұл жерде тексере кетейік. 60 пен 9 қысқара ма? Қысқартуға болады, е? Алымында бөлімінде 3-ке бөлеміз. Жақсы, олай болса қысқартайық. Сонда алымында бөлімінде 3-ке қысқарсақ 20-дан 3 шығады. Жақсы. Енді 20-дан 3 деп тұрғанымыз бұл 3 қыздың бірігіп жұмыс істеген кездегі өнімділігі. Ал бізге есеп бойынша уақытты табу керек. Уақытты табу үшін мен жұмысты өнімділікке бөлемін. Жақсы, жұмыс бізде бір бүтін, өнімділікті мен жаңа таптым. Енді екеуін бір-біріне бөлейік. Енді реже бойынша бөлу көбейтуге айналады және 20-дан 3-ке кері сан 3-тен 20 жазылады. Сонда 3-тен 20 болады, ал бұл бұрыс бөлшек болғандықтан оны аралас санға айналдырамын. 6 бүтін 3-тен 2. Жауап шықты. Енді толық жауабын жазып қояйық. Үшеуі бірігіп, есік алдын 6 бүтін 3-тен 2 минутта сыпырады екен. Келесі тапсырма. Бекзат пен Бекарыс жүкті машинаға 30 минутта артады. Ал Бекарыс өзі дәл сол жүкті 90 минутта артады. Бекзат жалғыз өзі сол жүкті қанша уақытта артады? Осын тауып көрейік. Бұл жерде балалар шамалы өзгеше, біз жалпы өнімділіктен бір адамның өнімділігін азайтсақ, екінші адамның өнімділігі шығады. Осы бойынша жұмыс істейміз қазір. Алдымен жалпы өнімділікті жазамыз. 30-дан 1. Және осы жалпы өнімділіктен біз Бекарыстың өзінің өнімділігін азайтамыз. Ол 90-дан 1 болады. Жақсы. Бөлшектерді азайту кезінде де біз ортақ бөлімге келтіреміз, е? 30 бен 90-ға ең кіші ортақ еселік 90-ның өзі болады. Сондықтан ортақ бөліміз 90 болады. Енді толтауыш көбейткіштен берейік. 90-ды 30-ға бөлсем 3-тен береміз және 90-ның өзіне 1-ден береміз, е? Жалғастырайық. Ортақ бөлімі неге 90 болды? Алымында 3 пен 1-дің айырмасы. Жақсы. Сонда жауабы 90-нан 2 шығады. Асықпаймыз, тексереміз, е? 90 мен 2 қысқаратын болып тұр бұл жерде. Сондықтан алымында бөлімінде қысқартайық. Екеуінде 2-ге бөлуге болады. Сонда жауабы 45-тен 1 болады. Жақсы. 45-тен 1 деп тұрғанымыз бұл бір адамның жеке өнімділігі. Яғни нақты біздің есебімізде Бекзаттың өзінің өнімділігі. Енді осы өнімділік арқылы мен Бекзаттың өзінің уақытын табаламын. Ол үшін еске түсірейік. Біз жұмысты өнімділікке бөлеміз. Жұмыс ол бізде әдеттегідей 1 бүтін және
45'ten 1 дегеніміз міне өнімділік жаңа таптық, иә. Ереже бойынша бөлу көбейтуге айналады және 45'ten 1-ге кері сан 1-ден 45 жазылады. Сонда жауабы 1-ден 45 немесе 45 болады. Енді жауабын жазатын болсақ, Бегзат өзі жүкті 45 минутта машинаға артады екен. Осымен балалар, бүгінгі сабағымызда біз бірігіп орындалатын жұмысқа байланысты мәтінді есептер шығарып үйрендік.